Санкт-Петербург қаласында ұжымдық қауіпсіздік келісімшарты ұйымы парламенттік ассамблеясының 6-шы жалпы отырысы өтті. Жиынға еліміздің жоғарғы палатасының сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев бастап барды. Отырыс кезінде сенат депутаты Ахан Бижанов ассамблеяның саяси мәселелер және халықаралық ынтымақтастық жөніндегі тұрақты комиссиясының төрағалығына қайта сайланды. Сенатор арнайы баяндама жасап, ұйымға мүше елдердің ұлттық заңнамаларын сәйкестендіру жолында парламенттік ассамблеяның 2011-2015 жылдарға арналған арнайы бағдарламасының орындалу барысына тоқталды. ОДКБ-нің отырысында өте бір үлкен күрделі мәселелер көтерілді. Ең біріншіден заң жүйесінен мемлекеттердің арасында заңдарды бір-біріне сәйкестіру. Неге десеңіздер, әрбір мемлекеттің осы салада, әсіресе қауіпсіздік саласында заңдар бөлек, ал жалпы бүгінгі уақытта мемлекеттер осы саланы күрделі нәтиже алу үшін, құқықтық база құру үшін ең біріншіден сол заңды бір-біріне сәйкестіру. Сондай-ақ жоғарғы палата төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев Санкт-Петербургте ТМД елдері парламентаралық ассамблеясының 39-шы жалпы отырысына қатысты. Жиында ұйым аясындағы бірнеше модельді заңдар мен білім, салық және археологиялық мұраны қорғау кодекстері талқыланды. Сенат төрағасы жұмыс сапары барысында бірнеше екіжақты кездесулерді өткізді. Атап айтқанда, Ресей федералды жиналысы Федерация кеңесінің төрайымы Валентина Матвиенко және Ресей федералды жиналысы мемлекеттік думасының төрағасы Сергей Нарышкинмен жүздесті. Парламентаралық ынтымақтастық жайы әзірбайжандық әріптесі Актай Асадовпен кездесуінде де қаралды. Ал Украина жоғарғы радасының төрағасы Владимир Рыбакпен жүздесуінде мемлекетаралық байланыстарды нығайту, соның ішінде сауда-саттықты дамыту жайы сөз болды.